қазіргі кезде бүкіл әлемде бұндай әлі нәрсе жасалмаған. Назарбаев университеті, я и моя команда, мы пытаемся... Мен Назарбаев университетінде өз командамен бірге шыны түтікте сүйек өсіру бойынша тәжірибені қолға алдым. Бұл біздің осы Қазақстандағы жалғыз дейтін уникалды биопринтеріміз болып табылады. Если вы разрежете кость, вот так, любую кость, да? Оны жасау оңай емес екен анық. Қазіргі уақытта осы күрделі жобаны іске асыру жолында еңбек етіп жатырмыз. Конечно же, это же мечта любого ученого получить патент на свою технологию. Әрине, бар ғалымдардың арманы өз технологиясына патент алу екені рас. 1997 жылы алғаш рет экранға Люк Бессонның 5-ші элемент фильмі шықты. Онда космолеттің жарылып басты кейіпкер Лилу зардап шегіп, жарақат алатын ауыр сахна бар. Лилудың тек қолы ғана аман қалады. Сюжет желісі бойынша ғалымдар оның ДНК-сын анықтап, ғажайып техниканың көмегімен жаңа денені басып шығарады. Бүгінде дәл сол құрылғы биологиялық 3D принтер деп аталады. Ал 5-ші элемент көрсетілген кезде, мұндай технологиялар көпшілік үшін ғылыми фантастика сияқты болған еді. Алайда қазір адам геномы да анықталды. Тірі ағзаларды басып шығаратын биопринтерлер де пайда болды. Медициналық хай-тек қарқынды дамуда. Қазақстандық ғалымдар сүйекті өсіріп және принтерде басып шығаруға көмектесетін технологияны жасауды қолға алды. Осы орайда аталмыш жоба медицина саласына дүмпу әкеле ала ма? Сүйек өсіру ісі жоспарлы операция ретінде қабылданатын заман қашан туады? Бұл сұрақтардың жауабы бүгінгі Labs.kz бағдарламасынан біле аласыздар. Labs.kz Қазақстандық ғылымның жетістіктерін қарапайым сөзбен жеткізетін бірегей жоба. Ия, ағзалардың трансплантациясы, қазіргі замандағы емдеудің жаңа әдісі. Сол арқылы адамның өмірін ұзартып, өмір сүру сапасын жоғарлатуға болады. Белгілі бір дертке шалдыққан немесе бір мүшесі сынған науқастың сүйегін ауыстыруға тура келеді. Өкінішке қарай мұндай жағдайлар жиі болатыны рас. Бүгінде зақымданған жерге адамның өзінің тінін пайдалану тәсілі қолданылады. Алайда алмастырылған мүше бірден денеге бітіп кетеді деп айту қиын. Осы орайда биоинженерия саласының маңызы зор. Дана Ақылбекова бала кезінен ілім мен білімге құштар болып өсті. Оның атасы да, әкесі де, анасы да өмір бойы физика ғылымымен айналысқан. Біздің кейіпкеріміз де физика бойынша бакалавр дәрежесін алды. Одан кейін биология мен медицинаға қызығушылық артты. Сөйтіп Дана ақшта биофизика саласы бойынша докторлық диссертациясын қорғады. Ол әр түрлі материалдардың адам иммунитетіне әсер ету тақырыбын зерттеді. Бұл қатерлі ісік немесе диабетке шалдыққан адамдардың дәрі-дәрмек қабылдауын анықтау және ағзаларды трансплантациялауды жеңілдету үшін аса қажетті еңбек екені сөзсіз. Қазіргі уақытта жас профессор импланттардың биосәйкестігі және тін инженериясы саласында жұмысын жалғастырып отыр. Ол өзінің командасымен бірге сүйек өсіру ісін қолға алды. Аталмыш материал алдағы уақытта биология мен медицинада адамдарға қажетті тін мен имплант жасау үшін қолданылады дейді ғалым. Назарбаев университеті, я и моя команда, мы пытаемся вырастить кость. Назарбаев университетінде мен командамен бірге шыны түтікте сүйек өсіру ісімен айналысып жатырмын. Химиктер биоматериалды дұрыс таңдай алады. Физиктер жабдықты дұрыс конфигурациялайды. Механикалық қасиет дарталады. Ал биологтар бұл жасушалардың қалай жұмыс істейтінін, оларды қалай ажырату керегін, тін жасушаларынан жаңа тін жасушаларын қалай өсіріп, оларды сүйек жасушаларына айналдыру туралы түсінік береді. Пәнаралық байланыстың арқасында бұл сала қарқынды дамып келеді. Менің тобымда физиктер, химиктер, биологтар және материалтанушы ғалымдар бар. Иә, біз кәдімгі адамның сүйегін өсіруді қолға алдық. Мұны естігенде көпшіліктің таң қалатыны рас. Міне, сүйек мынадай шағын болады, түтікте орналасады. Осы орайда бұл не үшін қажет деген заңды сұрақ туындайды. Яғни біз адам ағзасынан тыс тірі сүйек тіндерін жасау бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Арнайы химикаттар мен факторлардың көмегімен түтікте жүректі де өсіруге болады. Үлкен емес жүректің бір бөлігін терінің немесе мұрынның бөлігін жасай аламыз. Қазіргі кезде бүкіл әлемде бұндай әлі нәрсе жасалмаған. Бұл бағыт енді ғана жаңа бағыт болып табылады. Алайда
бұл негізгі осы бағыттың болашағы өте зор. Себебі бұл не үшін бізге қандай жолдар ашады, е? Мысалы, горизонттар біздің горизонтымызды кеңейтеді. Қандай мағынада? Яғни, мысалға, сіз егер сіз емес енді, Құдай сақтасын, да? Бірақ бір адам өзінің дене мүшесін авариядан ба, бір жарақат туындап жоғалтып алса, оны регенерациялау болашақта мүмкін болады. Жыл сайын бағаналы жасушалар жайында жиі айтылуда. Олар медицинаның сан алуан салаларында, оған қоса косметологияда да қолданылып отыр. Бағаналы жасушалар – таза субстанция. Ол өзінде ешқандай генетикалық ақпаратты сақтап тасымалдамайды. Бұл жасушалар жүйке жүйесіндегі зат алмасуды, қан айналымды, жүрек, бүйрек қызметтерін жақсартады. Иммунитеттің көтерілуін, қартаюдың алдын алуына мүмкіндік туғызады. Өмір сүру барысында біздің ағзамыздағы жасушалар үнемі өліп, қайта қалпына келіп отырады. Қызығы, бір бағаналы жасуша жүйке жасушаларынан басқа барлық ағзадағы бірнеше мың жасушаларды іске қоса алады. Ең алғаш рет 1908 жылы ғылымға бағаналы жасуша терминін Санкт-Петербургтегі әскери медициналық академияның профессоры гистолог Александр Максимов енгізген болатын. Ия, бұл төрткіл дүниенің беделді ғалымдары түгел зерттеген тақырып екені сөзсіз. Медицина және физиология саласы бойынша Нобель сыйлығы жапондық ғалым Синия Яманака және британдық биолог Джон Герденға табыс әкелді. Ғалымдардың бірі діңгек жасушаларын зерттесе, ал енді бірі жануарлардың клонын жасаумен айналысыпты. Нобель сыйлығын беретін комитеттің хабарлауынша, олардың жаңалығы жасуша мен ағзалардың дамуы туралы ғылымда төңкеріс жасады делінген. Екі ғалымның жаңалықтары түрлі қатерлі кеселден аман алып қана қоймай, ертең адамның клонын жасауға да жол ашуы мүмкін деген болжамдар да болды. Ең бірінші бағаналы жасушалар трансплантациясы сүйек кемігінің гемопоэтикалық жасушаларынан басталған. Ол адамды жасарту мақсатында жасалған, яғни косметологияда пайдаланылады. Қазір гемопоэтикалық бағаналы жасушалар басқа да ауруларды емдеуге қолданылады. Тіндерді өсіру үшін басқа тістерді қолдануға болады. Бірақ биопринтерлеу ең жылдам әрі дәл тәсіл саналады. Тін жасау процесі жеңілдетілген. Машина гелді бағаналы жасушалармен қабылдайды және кез келген мүшені басып шығарады. Осы орайда Дана Ақылбекова биопринтерлеуді жетілдіріп отырған әлемдік ғалымдардың еңбектерін зерттеп, зерделеуден жалықпайды. Осы саладағы ғылыми жаңалықтарды қалт жібермейді. В Америке, Швейцарии, получается несколько научных групп, которые занимаются именно этим вопросом. Америка мен Швейцарияда дәл осы іспен айналысатын ғылыми топтар бар. Бізде де бұл мәселе аса өзекті болып отыр. Елімізде өкпе өсіру, мидың бөліктерін өсіру ісімен айналысатын ғалымдар бар. Менің бір әріптесім неандертарлықтың миының бөлігін өсірген болатын. Яғни олар неандертарлықтың ДНК-сын тауып, оны енгізіп, миының бөлігін өсірді. Бұл таңға жайып жоба екені рас. Сонымен қатар өсірілген ағзаға тәжірибе жасауға болады. Мысалы, Альцгеймер ауруына қатысты түрлі дәрілерді сынап көре аламыз. Немесе мидың дамуы, ондағы үрдістер, ковидтің адам ағзасына әсері сынды сауалдардың жауабын табуға болады. Сонымен 3D биопринтер дегеніміз не? Бұл кәдімгі 3D принтер, бірақ пластикалық және жоғары температураның орнына гель қолданылады. Гель желатин және альгинат сияқты табиғи биополимерлерден жасалған. Бұл гелдің ішінде адамның тірі жасушалары бар. Мұндай жасушаларды денеден тыс жерде ұстап тұру оңай шаруа емес. Алайда Назарбаев университеті ғалымдары мұнымен тоқтап қалмай, модельді басып шығарды. Модель 6-8 апта ішінде жетіледі. Осы уақыт ішінде гель еріп, тек ірі ұлпаларға орын қалу керек. Бұл өте қиын процесс. Дана Ақылбекованың өзі де, командасы да жас әрі талапшыл. Осы орайда бұл ғылыми топтың мүшесі Аманжол Тұрлыбеков туралы айта кетейік. Францияда білім алған ол, аталмыш жобаға атсалысуға қуана кірісіпті. Техникалық физика бағытын меңгерген PhD докторы 3D биопринтердегі жұмысты жетілдіруге үлес қосып отыр. Бұл біздің осы Қазақстандағы жалғыз дейтін уникалды биопринтеріміз болып табылады.
оның ерекшелігі жәнегі ол тірі жасушалармен жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Біз бұны модификациялап, арнайы коаксиалды назыл дейді. Осы коаксиалды арнайы құралы ойлап таптық. Бұл бізге тікелей композитті филамент алуға мүмкіндік береді. Биопринтинг қалай жүзге асыратынын көрсетейін. Бұл қазір осындай арнайы біз скафолдтар жасаймыз. Қазір біз оның ішінде жасушалар жоқ, бірақ негізінен болашақта біз өз тікелей тірі жасушаларды қолдана отырып биопринтингті іске асырамыз. Және де осындай осындай скафолдтар басып шығарамыз да. Осы скафолдтарды культивациялап, кейін жаңағы стволовый клеткаларымыз дифференциацияланып, остеобласт және остеопластарға айланады. Назарбаев университетінің ғалымдары биология мен медицинада қолдану үшін мінсіз материал жасауды мұрат тұтты. Кейбір материалдарды имплантация кезінде, ал басқаларын адам тінін жасау үшін пайдалануға болады. Бұл материалдар үжді биопринтерлік сия ретінде қолданылады. Қазіргі таңда біз сүйектінің инвитро үшді моделін өндірумен айналысып келе жатырмыз. Оның басты мақсаты бұл, яғни сүйек моделі дегеніміз, ол пробиркадағы тірі сүйек жасау біздің мақсатымыз болып табылады. Ол не үшін керек? Ол, мысалға, егер де бір жаңа препарат қолданылатын, жасалатын болса, ол бірнеше сынақтардан өтеді. Алдымен жасушаларда инвитро сынақтамалар өтеді, одан кейін инвиво, яғни үлкен кіші және үлкен жануарларда, содан кейін барып қана адам ағзасына ендіріледі, клиникалық сынақтар өткізіледі. Бірақ бұрада бір гәп бар, яғни айта кететін жануар мен адам ағзасы, ол екеуін арамашылықтар өте көп. Биомеханика жағынан және физиологиялық тұрғыдан қарастыратын болсақ, және де мысалға сүйектінің структурасына байланысты да өзгерістер болады. Және де бұрада үлкен проблемалар туындайды, мәселелер. Және де бұл мәселелердің ықпалын салдарын азайту үшін біз осы жобамызды іске асырып жатырмыз. Қазірдің өзінде биопринтер ғалымдарға түрлі тәжірибелер үшін қолданылатын жануарлардың санын азайтуға мүмкіндік береді. Болашақта бұл ғылым саласы донордың жетіспеуі, органдардың заңсыз саудасы және басқа да көптеген түйткілді мәселелерді шешуге көмектеседі, дейді жас маман. Конечно же, это же мечта любого ученого – получить патент на свою технологию. Әрине, кез келген ғалымның арманы өз технологиясына патент алу. Осы орайда біз аталмыш технология мен процесті патенттеп алғымыз келетінін айта кеткен жөн. Мұндай жобамен жалғыз біз айналысып отырған жоқпыз. Сондықтан әлемдегі басқа ғалымдардың осы саладағы жетістіктерін біліп отыруымыз маңызды. Дегенмен біздің үмітіміз зор. Білмеймін, бәлкім мен романтик ғалым шығармын. Еңбегіміздің нәтижесін көруге асығып отырғанымды да жасырмаймын. Мен әлемдік ғылымның дамуына үлес қосқым келеді. Науқас жандарға жаңалығымыздың көмегі тисе деймін. Мұның барлығы уақыттың еншісінде. Ал қазір біз аянбай тер төгуіміз қажет. Ол үшін барлық мүмкіндіктер жасалған. Ия, Дана Ақылбекованың командасы бұл ауқымды жобаның тек бастамасы ғана екенін жақсы біледі. Дегенмен олардың әр қайсысы жақсы нәтижеге қол жеткізетініне кәміл сенеді. Ықылым заманнан бері адамзат баласы денсаулығын жақсарту үшін арпалысып келеді. Медицина ұзақ жолдан өтті. Шамандар мен емдік шөптерден басталып фармакология, хирургия, биоинженерияға дейін жетті. Келесі кезең қандай болатынын біз әрине білмейміз. Алайда сонау 1997 жылы жарық көрген фильм бүгінгі технологияларды болжай алғандай.